Армысыздар, эфирде диалог. Қазан айының алғашқы жексенбісі, бәрімізге белгілі мұғалімдер күні. Бүгін бағдарламамызға Әбідос Мұхамбетов атындағы облыстық дарынды балаларға мамандандырылған гимназия-интернатын биология пәні мұғалімі, жас ұстаз Мәдина Жағыпарова келіп отыр. Мәдина, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Сізді диалог бағдарламасына жас ұстаздардың бірі ретінде шақырып отырмыз. Абыройы асқақ, әрі жауапкершілігі зор мұғалім деген мамандықты меңгергеніңізге қанша жыл болып қалды? Мұғалім мамандығын аттанғаныма 4 жылдай жуық уақыт болып қалды. Өзім бұл мамандықты ұнатып таңдап едім. Яғни жалпы өзімнің мұғалім болғаныма бақытты болып санаймын, бақытты. Себебі өзімнің мамандығыма деген махаббатым шексіз, ұнайды. Сол себепті де жетістіктеріміз соған байланысты бара жатыр, яғни көбейіп жатыр деп те айтуға болады. Өзім мектепнен бастап биология пәнін ұнатып қызығушылығым оянып, биология пәнін таңдаған болатын мектеп кезінен. Содан кейін 11-ші сыныпқа келген кезде биология пәнін таңдап белгіледім. Аяқтағаннан кейін біздің Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне биология мамандығына түскен болатынмын. 4 жылды аяқтап, қызыл дипломмен аяқтап шықтым. Және бірден Әбудос Махамбетов атындағы облыс дарынды балаларға мамандырылған гимназия интернатына мұғалім болып жұмысқа кірдім. Және де қазірде сол жерде жұмыс істеп келемін. Бірақ осы 4 жылдың ішінде біраз жетістіктерге жеткен екенсіздер, иә? Бұл мұғалім жолындағы жақсы бастама. Мәселен, өткен оқу жылында Барнаул қаласында өткен халықаралық жобалар байқауында үздіктер қатарынан көрініпсіздер, иә? Ғылыми жоба жазған екенсіз, шәкіртіңізбен бірге осы туралы айтып берсеңіз. Мектебіміз бұл халықаралық сайысқа жыл сайын дәстүрлі түрде қатысып келеді. 2017 жылы міне біз 12 мен 16 қазан аралығында Барнаул қаласына барып, өз ғылыми жобаларымызды қатысуға бардық. Яғни ең бірінші біз конкурсқа жіберіп электронды түрде, сосын конкурстан өтіп бізді шақырды сонда. Шақырған кезде, яғни Барнаул қаласында өзінің негізгі демеушісі Алтай мемлекеттік университеті болды. Біз қатысқан биология секциямыз да 10 оқушы қатысты. 10 оқушына ішінде Ресейден, Омск, Томск қаларынан, Санкт-Петербург, сол Барнаулдың өзінің қаласынан биология секциясында біз ғана Қазақстаннан болды. Сайыс орысша өтті. Мынау астық тұқымдастардың, біздің тақырыбымыз яғни астық тұқымдастардың өнімін жетілдіру үшін біз зерттеу жұмысын жасадық. Экологиялық фитопрепарат дайындадық. Апельсин қабығынан. Сол зерттеу жұмысты біз 2 жылдай жұмыс жасадық. Алдыңғы жылы біздің тілегіміз пияз және сәмсақ қабығын зерттеген болатын, сол астық тұқымдастардың фитопрепаратын жасау кезінде. Апельсин қабығын мен пияз қабығының арасындағы өзінің химиялық құрам бойынша сәйкес келеді. Яғни иммунитетті қорғайды, иә, олар. Сол кезде біз олардың құрамын бірдей екенін көріп, бірақ қандай айырмашылығы бар әрине, сонда зерттеу жасаған болатынбыз. Бұл зерттеуге бізге көмектескен СХМУ-дың химия ғылымының докторы, профессор Поляков Владилен Васильевич болды. Биология ғылымының кандидаты, доцент Дмитриев Павел Станиславович қолдау көрсетті. Және де міне түлеп шыққан тілегіміз Жанғалиев Нұрлан өзінің көмегін көрсетті. Яғни айтады ғой, жақсылығын айт, нұры тассын деген секілді дана қазақ айтқандай. Бұл кісілерді атап өту жөн деп көрем, себебі олар үлкен бізге көмек көрсетті. Зерттеу жұмысымызда, практикалық жұмыста, яғни бүкіл практикалық жұмысты, экспериментті біз СХМУ-да жүргізген болатынбыз. Үздіктер қатарына сіздер нешінші орын алдыңыздар? Біз 3-ші орынға ие болдық. Содан кейін қаламызға оралғаннан кейін жалпы пәндер бойынша ғылыми жобалар сайысына облыстық кезеңіне қатысты оқушым. Сонда 1-ші орынға иеленді. Керемет. Сіздерде бір арнайы зертхана бар ма осындай жұмыстарды мысалы жүргізу үшін? Қандай жағдайлар жасалынған осы зерттеу жұмыстарын жүргізу үшін? Арнайы зертхана бөлек жоқ, бірақ бұған бізге біз тікелей СХМУ-мен жұмыс істейміз, университетпен. Себебі біздің университетте практикалық бөлмелер бар, зертханалық жұмыстар орындайтын орындар бар. Сол жерге мұғалімдермен кездесіп, олар бізге қолдау көрсетеді. Осылай жұмыс істейміз. Және сіздер бірқатар мына республикалық пәндік олимпиадаларда да жақсы нәтиже көрсетеді екенсіздер, иә? Мектебімізде болашағын, яғни үмітін күтіретін оқушыларымыз баршылық.
Сонын бірі, мені үш жыл бойы тынымсыз еңбек еткен, ол бұйыл мені 11-ші сынып оқушысы Жұмағұл Жанғали. Алдыңғы бұйылғы жылы ол облыстық ғылым, олимпиадаларында, пәндер бойынша жалпы беретін пәндер бойынша олимпиадасында, биология пәні бірінші орынға иеленді. Содан кейін республикаға жолдама алды. Биология пәнінен мықты иә. Сонда республикадан үшінші орынға иеленіп, жеңісімен оралды. Енді биыл тағы бір жоба бойынша жұмыс істеп жатқан шығарсыздар, иә? Иә, биыл біз 10-ші сынып оқушыларымен манағы астық тұқымдастарының өнімін жақсарту үшін тағы да бір жалғастырып жатырмыз. Иә, бұған тағы да қандай су әсер етеді деген секілді. Мысалы, біз биыл терека жапырағының шырынын астық тұқымдастарының өніміне қалай әсер етеді екенін фитопрепарат жасап, эксперимент түрінде жүргізіп отырмыз. Қызық екен. Иә, бірақ бұл әлі жұмыс жүргізілуде. Енді міне қараша айында облыстық сайыстың байқауына дайындалып жүрміз. Енді осы жерде бір мынадай сұрақ туындайды. Сонда мұғалім үшін мақтаныш неде деп ойлайсыз? Енді бұл сезімді сезіп үлгердіңіз ғой енді. Мұғалімнің мақтанышы шәкіртінде дейді ғой, Дмитрий Иванович Менделеевтің сөзімен толық келісемін. Не себепті? Себебі әрбір жеткен жетістігі, жеңісі сенің өзіңнің еңбегің зая кетпегеніне, яғни қуанасың. Бұл еңбектің ақталуы болып келеді. Өзіңде, жүрегіңде мынандай қуаныш сезімде толғайды. Содан кейін ары қарай ұмтылғың келеді, тағы да жұмыс жасағың келеді, тағы осындай белестерден көрінгің келеді. Осы зерттеу жұмыстарын жүргізесіздер, қанша уақыттарыңызды бөлесіздер, қанша уақыт бойы зерттейсіздер? Мысалы, алдыңғы жұмысты біз 2 жылдай жұмыс жасадық. Биылғы жұмыс бізде міне жаз бойы біз жұмыс жасадық. Бір айында енді демалуға уақыт берілді балаларға, содан кейін әр жұма сайын күнделікті болсын, университетке де барып, өзіміз мектепте де кездесіп, эксперимент жүргізген болатынбыз. Қазір білесіз, мына білім саласында үлкен реформалар жүріп жатыр ғой. Соның бірі мына жаңартылған білім бағдарламасы, иә. Яғни баяғы сабақ беру үрдісінен мүлдем басқаша, өзгеше. Осы жаңаша қалыпта 2-ші жыл қатарынан жұмыс істеп жатыр екенсіз. Артықшылықтары қандай? Сабақтарыңыз қалай өтеді? Енді Қазақстан Республикасының жаңартылған білім бойынша реформалар жүргізіліп жатыр, яғни бұл барлығы да осы білім жүйесін жаңа экономикалық ортаға бейімдеу болып табылады. Солай ғой. Бұған да заманға сай білім қажет болып тұр мысалы. Жаңартылған бағдарлама бойынша мен мысалы 2-ші жыл бойы жұмыс жасап келемін. Жаңартылған бағдарламаның негізгі білім жүйесінің маңызы ол сапаға және де бір мынандай ізденіске деген дамыту, балаларды ізденіске, ғылымға деген бағыттау. Яғни сапаға негізделген болып келеді. Онда да өзгешеліктер өте көп, яғни тәрбиемен бірге, оқумен бірге тәрбие де қатар жүреді. Мұнда әрбір балаға өзінің сыни тұрғыдан ойлауды, банағы зерттеу жұмыстар жүргізу, тәжірибе жүргізу, ақпараттық технологияларды қолдану, мынандай қарым-қатынаста жұмыс жасай білу. Мысалы, біз сабақта көбінесе жұптық, топпен немесе жеке жұмыс орындаймыз. Бұл да бір қарым-қатынасты белгілейді. Мысалы, өз ойларын толық жеткізе білу. Тағы да мысалы, жаңартылған бағдарламаның негізгі бір өзгешелігі ол бағалау жүйесі болып келеді. Ескі бағдарламада секілді 5 балдық жүйе жоқ. Қазір критериалды бағалау. Ол 2 кезеңнен құралған: қалыптастырушы бағалау және жиынтық бағалау. Яғни біз күнделікті баға қоймаймыз. Тек қана қалыптастырушы бағалау ретінде мұғалім мен оқушының арасында әрбір сабақта кері байланыс жүреді. Сол кері байланыс арқылы оқушының қандай тақырыпты түсінбегенін немесе мақсатта жетпеді ме дегенді көруге болады. Ал жиынтық бағалау кезінде мысалы ол белгілі бір бөлім бойынша немесе 90 бойынша белгілі бір критерия бойынша бағалауды ұсынады. Яғни бұнда бал қою арқылы. Сіз үш тілді меңгерген мұғалімдердің бірісіз, иә? Сабақтарыңыз яғни ағылшын тілінде өтті де. Сонда мына ағылшын тілінде жалпы сабақ барысы оқушыларға қалай түсіндіріліп жатыр, олар қалай меңгеріп жатыр? Қаншалықты енді ағылшынша өтті де сабақ барысы, сол туралы айтып берсеңіз. Иә, міне 2017 жылдың 27 наурыздан 16 маусымға дейін өрлеу қызметкерлерінің біліктілігін арттыру институтында біз ағылшын тілі үш тілдік бойынша курс өткен болатынбыз.
Курс айлық, е? Төрт айлық, е? Екі жарым ба, үш айлық. Сонда бұл курстың нәтижесінде біз халықаралық емтихан тапсырғанбыз. Және де Калил әдісін оқытуды бізге шетелден келіп, шет мұғалімі оқытқан болатын. Әдісті, яғни бұл әдіс, сол жаратылыстану математикалық бағытына бағытталған әдісті ағылшын тіліне қалай енгізу келеді тек. Нау, биология сабағында, химия сабағында болсын, физика. Себебі бұл тіл ғой, ал бізде кішкене жаратылыстану бағытында пәндер. Бұнда, яғни, көп, бізді айтып отырдық, мысалы, көп тілге кетіп қалама деген секілді. Жалпы пәннің мазмұны кетіп қалама деген де қорқыныш болды. Бірақ бұл әдіспен өткен кезде балаларға өте ұнайды, яғни қызығушылықтары оянады. Не себепті? Себебі біз бұл сабақты ойын түрінде өткіземіз, терминдер береміз, мысалы, видеоролик, мультфильмдер көрсетеміз. Сол тақырыпты бірақ тек қана жеңілдетілген түрде. Олар оны қабылдай келе, мысалы, мультфильмді көрген кезде жай ғана қарамай, оның нәтижесіне тапсырмалар орындайды, жаттығулар орындайды, сосын жаңа өздеріне жаңа деген терминдерді жазып алады, яғни олардың сөздік қорлары да көбейеді. Содан кейін нәтижесінде біз бұны ойын түрінде тексеруге болады, немесе берілген тапсырма мен жаттығу арқылы тексере аламыз. Жақсы. Сіз, яғни, осы курстардан өтіп қана қоймай, сол өрлеу педагогика қызметкерлерінің біліктілігін арттыру институтында тренер болып жұмыс істейсіз, е? Яғни, өз әріптестеріңізге дәріс бересіз, е? Осы тұрға көрсеңіз. Жаңартылған бағдарлама бойынша, яғни, мынау білім жүйесі бойынша, мен дәріс өткіземін. Алдынан өзі екі топты өткіздім. 28 тыңдаушыдан құралған. Сіз сонда ұсыныс жасалды ма өрлеу тарапынан? Ұсыныс жасалды. Солай қалай барып көрсеңіз деген секілді. Кішкен тәжірибеңізбен алмасасыз деген секілді барып оқып келдім тренерлікке. Содан кейін келіп, қайда барып оқып келдіңіз? Астанада. Астанадан Назарбаев интеллектуалды мектебінде бізде арнайы курстар өтті. Тренерлерге қатысты. Сол жаратылыстану математикалық бағытында биология және жаратылыстану пәні бойынша. Сонда біз оқып келгеннен кейін, яғни әріптестерімізге дәріс беруге мүмкіндігіміз болды. Екі топты өткіздім. Яғни бұл өзіме де көп тәжірибе алдым бұдан, өз тәжірибемен де бөлістім. Олардан да, яғни әрбір алдында отырған ұстаздан да өзіме көп тәжірибе алмастым. Сосын бұл тәжірибемді сабақ жүзінде де қолдан алдым. Енді жас мұғалім ретінде өзіңіздің алдыңызға қандай мақсат міндеттер қойып отырсыз? Және жаңартылған білім беру мазмұны мұғалімнен нені талап етеді қазіргі заманда? Жас мұғалім ретінде өзіме ең бірінші, яғни, мақсат қоямын. Мақсат қойған кезде, нандай бір үнемі ізденісте болуға, белгілі бір жетістікке қол жеткізу. Жаңартылған бағдарлама бойынша мұғалім, яғни, тек қана өзін біліммен ғана емес, оның өзін нандай біліктілігімен де, нандай жаңашылдыққа тез араласа, бейімделуімен, нандай, мысалы, үш тілділікке де, тез өзгермеліге бейімделе алатын тұлға болу керек деп ойлаймын. Ақытыны қолданумен қатар, мысалы, ақпараттық технологияны қолданумен қатар, оны бірге, балалармен бірге жетілдіруге. Және де мұнда мұғалімдер, яғни көбінесе баланың, яғни оқумен бірге тәрбиесінде қатар жүргіземін. Жас ұстасыз, қалай балалармен қалай ортақ тіл табасыз? Балалармен тіл табысу маған, мысалы, жеңіл. Бүкіл сабақта әртүрлі әдіс тәсілдерді қолдана отырып, сабағымыз, мысалы, қызықты түрде өтеді. Дәстүрлі түрде емес, презентация арқылы, кейбір музыкалық та ойындар болсын, әртүрлі тәсілдермен қолданып сабағымды жүргіземін, мысалы. Әр сабағыңызға жіті сондай дайындаласыз, е? Жан-жақты. Толығымен дайындаламын, себебі мұнда бізде қазір, мысалы, бұйылда 7-ші мен 8-ші сынып ағылшын тілінде өтіп отыр. Сол себепті бізде сағатты көп оларға бөлініп отыр химия, биология бөлігіне. Жақсы, Мәдина, осымен біздің бағдарламамыздың уақыты тәмәм. Сізге көптен көп рахмет, мерекеңіз құтты болсын, абыройыңыз асқақтай берсін, шәкірттеріңізбен бірге жетістіктерге жете беріңіздер. Рахмет, сау болыңыз. Рахмет.